Кайырлы күн, құрметті көрермен. Бүгінгі подкастымызда алдағы қысқы кезеңге дайындық және халық қауіпсіздігін қамтамасыз ету жайында сөз қозғайтын боламыз. Сіздермен бірге мен Арайлым Ерланқызы. Ауа райының нашарлауына байланысты халықты қорғау, жол көлік апаттарын болдырмау және төтенше жағдайлардың алдын алу маңызды тақырыптардың бірі. Алаңымыздың құрметті спикерлерімен таныстырып өтсем, қазіргі кезде төтенше жағдайларды жою басқармасының басшысының міндетін атқарушы азаматтық қорғау майоры Садуов Самат Қайратұлы және төтенше жағдайларды жою басқармасының инженері азаматтық қорғау капитаны Кунафин Азамат Қанатұлы. Қош келдіңіздер. Олай болса, бірден сұрағымызға көшсек. Азамат Қайратұлы, айтыңызшы, 2024-2025 жылғы қысқы кезеңде төтенше жағдай департаменті қандай негізгі төтенше жағдайлармен күресті және олардан қайсысы ең қауіпті? Саламатсыздар ма? Біріншіден осы бүгінгі сұхбатқа шақырғандарыңызға рахмет. Абай облыстық төтенше жағдайлар департаменті атынан халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселелеріне назар аударғандарыңыз үшін алғыс айтқым келеді. Сіздердің жұмыстарыңыз азаматтарды хабардар етуде және төтенше жағдайларды алдын алуға маңызды рөл атқарады. Сіздің сұрағыңызға келетін болсақ, 2024-2025 қысқы мезгілдерінде ауа райының нашарлауына байланысты өткен 2025 жылы облыс аумағында 132 рет дауылды ескертулер жарияланды, 58 республикалық маңызы бар жолдар жабылды және де облыстық жолдар 55 рет жабылды. Халықты ескерту мақсатында біздің қызметкерлермен ауа райының нашарлауы туралы 411 СМС хабарлама жолданған болатын және де дәрмен мобильдік қосымшасы арқылы 256 хабарлама жіберілді. Атап айтқанда 2024-2025 жылдарда қысқы кезеңде құтқару бөлімшелерімен 116 адам құтқарылды, оның ішінде 44 бала және 33 адам эвакуацияланды, оның ішінде 4 бала. Жалпы қар құрсауынан 206 бірлік техника шығарылды. Енді сіз айтпақшы, осы жолда қалып қою ең қиын кімге соғады десеңіз, ол мысалы жолға адам отбасымен шығады, енді отбасы жағдаймен шығуға себепті болады. Соның ішінде ең ауыр түсетін ол біріншіден кішкентай балаларға, қарытты адамдарға. Енді біздің атымыздан сол осы халыққа, Абай облысының қонақтары мен тұрғындарына беретін кеңесіміз, қыста жолға шығар алдында біздің келіп жатқан СМС хабарламамызды елеп ескеріп, барынша теміржол көлігін қолдануға рұқсат береміз. Осы халықты қалай хабардар ету жүйесі жұмыс істейді? Хабардар жүйесі мысалы біздің облыста әкімнің орынбасарымен бекітілген қысқа дайындық және іс-қимыл әрекет ету жоспары облыс әкімі орынбасарымен бекітілген. Қазіргі таңда мысалы жолды жабу ережесіне сәйкес жол иелері, ол республика маңызды жолдар болса Қазавтожол ұлттық компаниясы және облыс жолдары болса жолдар қатынасы мемлекеттік мекемесі жолдарды уақытылы жабады. Сол кезде бізге олар хабардар етеді, жол жабу туралы шешімді бізге жолдайды. Біз сол шешімді алған кезде халықтың, мысалы атап айтқанда, ол мысал ретінде әр адамда қазір ұялы телефон бар, ол кішкентай бала болсын, ересек адам болсын, сол ұялы телефондарға біз СМС хабарлама жолдаймыз. Қай жолдың жабылуы, онда болатын ақпарат, ол мысал келтіре кетсек, осы қараша айының басында бізде үш рет Семей Павлодар қалалар арасында қатынайтын республикалық жолдар жабылды. Сол кезде біз жабылу туралы хабарламаны алған соң халыққа СМС арқылы 112 нөмірден СМС хабарлама жолдаймыз. Осындай жолдар жабық, жолға шықпаңызды сұраймыз. Және де осы жол жабылудың алдында бізге Қазгидромет ұлттық компаниясының қызметкерлері жауылды ескерту жібереді. Сол ескертуді біз елеп ескеріп өзіміздің арнайы парақшамызда, төтенше жағдайлар департаментінің және де жергілікті атқарушы орындардың парақшаларында, полиция департаментінің парақшаларында осы ақпараттың бәрін шығарамыз. Халық соны көрген кезде, енді сол жол жабылған кезде сол жаққа шықпау және де шығу мүмкіндігін болдырмау үшін біздің қызметкерлер тарапынан және жол полиция қызметкерлер тарапынан пост қойылады. Ол жақта техника және де біздің қызметкерлер, полиция қызметкерлері бірігіп жолды жауып, халықпен түсіндіру жұмыстарын жүргізеді. Осы дәрмен қосымшасы туралы айтыңыз. Дәрмен қосымшасына туралы келетін болсақ, оны осы App Store және де Play Market сілтемелері арқылы жүктеп алуға болады. Дәрмен қосымшасының бір жақсылығы, ол
сіздің ұялы телефоныңызда болса, уақытылы сізге дауылды ескерту келіп отырады. Мысалы біз SMS хабарламаға жіберген кезде ол SMS хабарлардың жету жылдамдығы бізге қатысты емес, ол ұялы телефон, мысалы актив билайн дейміз ғой, солардың иелеріне байланысты біз оларға осы ақпаратты жібереміз, олар халыққа SMS хабарларды жолдайды. Ал дармен ол біздің төтенше жағдайлар департаментінің, төтенше жағдайлар министрлігінің ойлап тапқан жүйесі, сол арқылы сіздер соны жүктеп алған кезде уақытылы жол жабылу туралы, дауылды ескерту туралы ақпараттарды дер кезінде алып отырасыз, және соларға дер кезінде төтенше жағдайларға дайын боласыз. Жол жабылуды уақытылы біліп отырасыз, қай жақтар жол жабылды, қандай дауылды ескерту келді. Азамат Қанатұлы, осы қыс мезгілінде су айдындарындағы қауіпсіздік мәселесіне қатысты айта кетсеңіз. Енді қазір қыс келіп, ауа райы суытты, салқындады, енді су айдындары, өзен көлдердің беттері жұқа өзбен жабылады. Соған байланысты сол кезең ең қауіпті кезең деп ойлаймын. Сондықтан тұрғындарды ерекше сақ болуды сұраймыз. Осы қауіпті мұзды қалай анықтауға болады? Енді бірінші берген мұздың түсі, мөлдір немесе көкшіл мұз әдетте берік болады. Ал ақшыл, сұр, матовый деп айтады ғой, сол түсті мұз ең қауіпті. Ол үнемі жарылғыш болады, әрі жұқа болады. Осы қандай аймақтарда мұз әсіресе қауіпті болып келеді? Енді ағын көп жерді ойлаңыз, енді өзендердің, өзен ортасы, ағының қатты өзендер, бұлақ құйылатын жерлер болады. Немесе көпірлердің аймақтары немесе болады, қам үстінде немесе шөп өскен жерлерде мұз қауіпті және жұқа болады. Егер адам мұз астына түсіп кетсе, олар не істеу керек? Біріншіден енді паника деп айтады ғой, үрейге берілмеу, өз-өзіңіздерді мұздың бетіне шығаруға тырысу, мұздың қалың жеріне аунап, өз-өзіңізді су бетіне шығарып, ары қарай еңбектеп, қауіпсіз жерге еңбектеп, немесе осылай домалап сол жетіп тырысу керек. Құтқару бөлімшелері мен техника резервінің ұйымдастырылуы қалай жүзеге асырылады және олардың саны жеткілікті ме қазіргі таңда? Енді осы сұрағыңызға жауап берсек, қазіргі таңда Абай облысы аумағында бізде топтармен құрылды. Оның ішінде біздің төтенше жағдайлар департаменті күштері мен құралдар келді, жергілікті атқарушы органдарының, сосын оның ішінде полиция департаментінің күштері және осы төтенше жағдайлардың алдын алуға қатысатын бүкіл мемлекеттік уәкілетті органдардың топтары құрылды. Қазіргі таңда олардың саны 2500 адам және 800-ден астам техника әкімдіктің шешімімен бекітілді. Бүгінгі таңда олардың бәріне күзгі маусым кезінде тексеріс жүргізілді. Солардың тексерілісінің барысында келесі актер жасалып, олар қазір жарамды күйде және де халыққа қызмет атқаруға төтенше жағдайлар кезінде төтенше жағдай орнына дер кезінде баруға сақадай сай десек болады. Енді бізді төтенше жағдайлар департамент техникасына келетін болсақ, бізді қазіргі төтенше жағдайлар департаментінің басшысының бұйрығымен қазіргі таңда осы қараша айының басында бүкіл жол талғамайтын көліктер қазіргі аудандар мен қала аумақтарына төтенше жағдай туындау болжамы бар жерлерге шоғырланды. Оның атап айтсақ, бізде арнайы трикол жол талғамайтын көлігі бар. Ол адамның авария құтқару жұмыстары кезінде адамды эвакуациялауға біздің қолданатын техника, және де жол талғамайтын вахта көліктері бар, ГТТБ. Сол көліктердің бәрі қазіргі таңда осы аса қауіпті жерлердің маңында орналасқан елді мекендерде шоғырланды. Енді біздің өзіміз төтенше жағдайлар департаментінің техникасы 100% дайын деп айтамыз. Бүгінгі таңда адамдар төтенше жағдай тап болған кезде адамдарды дер кезінде құтқаруға біздің техника және біздің қызметкерлер дайын. Қызметкерлердің бәрі жылу киімдерімен қазіргі таңда дайын. Осы қарлы және көктайғақ кезінде жеке көлікпен жүруден бас тартуға қандай нақты ұсыныстар бар және қариялар мен балалары бар отбасыларға ерекше кеңес бере аласыздар? Енді төтенше жағдайлар департаментінің қызметкері ретінде осы бүгінгі сұхбатты пайдаланып, қыс мезгілінде ұзақ сапарларға шығатын халыққа келесі кеңестерді береміз.
көлікпен алыс сапарға шығар алдында көліктің техникалық жағдайын, жанармайдың жеткілікті болуын және жылу жүйесінің дұрыстығын мұқият тексеріп алу қажет жолға шығар алдында. Өзіңізбен бірге көлікке келесі заттарды салып жүрген абзал. Ол біріншіден жылы киімдер, сосын ауыз су және тамақ, алғашқы көмек қобдишасы, өрт сөндіргіш және авариялық тоқтату белгісі, сүйреу тросы, күрек, фонарь, ұялы телефон зарядтайтын кабельдер және ұялы телефонның толық 100% зарядта болу. Егер ауа райының нашарлауы, қар немесе көктайғақ болжанса, бізден 112 қызметінен СМС келген сәтте мүмкіндігінше жеке көлікпен жүруден бас тартып, теміржол көлігін пайдалануды ұсынамыз. Бұл әсіресе балалар бар отбасыларға, қарт адамдарға және алыс қашықтықта жиі шығатын азаматтарға қатысты. Онда енді бізде оқиғалар 2025 жылға айтып отырғанда 116 авариялық құтқару жұмыстарға шығу болған кезде оның бәрін көрдік. Енді қазіргі көбінесе жастарды алсақ, олар жеңіл-желпі киінеді. Мысалы, күздік курткамен, джинсімен, астында жылы киімі жоқ. Сол кезде мысалы осы қар құрсауында қалып қойған кезде машинаның жанармай біткен кезде мысалы жағдай әртүрлі болады. Түн кезінде болса, сол кезде енді бірінші біздің көмек келгенге дейін сол жылы киіммен өзін жылытып және машинаның жанармай толықтай болған кезде сол жылыту жүйесін қосып, бізді күтіп, сол дер кезде 112 нөміріне хабарлауын сұраймыз, өтінеміз. Осы балалардың қауіпсіздік туралы Енді біз ата-аналарға балаларды қараусыз су айдындарына жібермеуді сұраймыз ең басты. Және де жасөспірімдер қызығушылықпен өз үстінде ойнап отырсақ, ондай моменттер болады деп көреміз енді. Бұл қауіптің ең басты көзі деп ойлаймын. Сондықтан балаларға, жасөспірімдерге осы мұздың қауіптілігі жөнінде түсіндірме өте маңызды деп ойлаймын. Сол түсіндіру жұмыстарын жүргізсін деп. Тұрғындарға қандай негізгі кеңестер? Осы сұраққа бір қосыла кетсе боламыз, айтқан жайда және осы біздің бірінші осы сіздерге отырған мүмкіншілікті пайдаланып, осы абай халқының қонақтары мен тұрғындарына біріншіден айта кетеміз. Қазіргі алда мысалы жаңа жыл келе жатыр, сол кезде балалар үйде болады, бос уақыттар көп. Сол кезде мысалы біздің қала Ертістің бойында орналасқандықтан, мысалы Ертістің жанында орналасқан үйлердің тұрғындары, солардың балаларына осы біздің беретін кеңесіміз қазір Ертісте мұз қату процесі осы желтоқсан айының аяғында және келесі жылдың басында мұз қатып 100% қатады деген болжам бар. Сол кезде балаларға қарап сақ болыңыздар. Енді кішкентай балаларға түсіндіріп, мүмкіншілікте жанында үлкен адам болған абзал. Мысалы 5-6 топ баламен олар шаңғы тебеміз дейді, немесе коньки тебеміз деп доп ойнап, доптар суға түсіп кетеді. Сондай кезде сақ болу керек. Мұздың 100% қатқан кездің өзінде мұздың Ертістің бойында қауіпті жерлер бар. Ол мұздың бір кішкентай жарығы болса, ол жер қауіпті болып саналады. Және де мысалы бізде Семей қаласын алатын болсақ, Семей халықтың арасында балықшылар көп. Солар мысалы балық аулауға тесік, лунка дейміз ғой, солар жасаған кезде олардың ара қашықтықтары 20 сантиметрдан аса болу керек. Енді көбісі соны елеп ескермей, тесіктер көп жасаған кезде сол жерлер өте қауіпті. Сол жерлерге енді балаңызды өздеріңіз сақтап, әркімнің қауіпсіздігі бірінші өзінен басталады. Соны ескертеміз. Және де осы балыққа да бару кезінде бізде ашық доступта дейміз ғой, енді бізде суда жүру және суда жұмылу ережелері бекітілген. Біздің төтенше жағдайлар бұйрығымен солармен суға барар кезінде, суға демалу кезінде, балық ауларға барған кезде сумен танысып, сол жақтағы бекітілген ережелермен таныссақ дейміз. Ол жақта қандай ереже жазылған? Осы мұздың бір адамға қауіпсіз мөлшері ол 10 сантиметрден аса болып табылады. Мысалы, мұз 10 сантиметрден асса, онда ол бір адамға қауіпсіз болып саналады. Және де мұзға жеке көлікпен шықпауларыңызды өтінеміз. Ол әсіресе осы балықшы қауымға қатысты. Балыққа барған кезде адреналин болады. Енді балық аулағысы келеді. Сол кезде осы нелерді
біз айтатын ережелерді ескермей елеп ескеріп сол көлікпен мұзға шықпауларыңызды өтінеміз. Және де балыққа барған кезде, мұздың үстінде жүрген кезде ең біріншіден өзіңіздің қауіпсіздіктеріңізді сақтап, дұрыстарыңызды қадағалап, төтенше жағдайларға тап болған кезде осы біздің 112-101 нөмірлеріңізге хабарласуыңызды сұраймыз. 112 нөмірі 24 сағат бойы, тәулік бойы қызмет атқарады. Ол түн болмай, күн болмайды. Сол бір төтенше жағдайға тап болған кезде өрт болсын, басқа төтенше жағдайлар болсын, дереу 101 нөміріне, 112 нөміріне хабарлауыңызды сұраймыз. Осы төтенше жағдай департаментінің қызметкерлерінің қысқа кезеңдегі күшейтілген режимі қандай, және де күнделікті мониторинг жасап отырасыздар ма? Күнделікті мониторинг жасаймыз. Қазір бізде сол бағанағы айтып өткендей іс-қимыл жоспары бекітілген. Сол іс-қимыл жоспарына сәйкес қазіргі таңда төтенше жағдай қызметкерлері және азаматтық қорғау қызметкерлері жоғары дайындық режиміне көшті. Ол осы ауа райының күрт нашарлауына байланысты бүгінгі өзіңіз біліп отырғандай ауа райы суыды, қар жауып жатыр. Сол себепті қазір мұз айдындарында мұз қату процесі басталады. Сол себепті және де осы қараша айының басынан бастап жол жабулар болып жатыр. Сол себепті біз жоғарылаған жұмыс жасау режиміне көштік. Ол атап айтқанда қазіргі біздің бүкіл техника қысқы жанармайға ауыстырылды. Ол қысқы дизельде емес жоғары жолда қалмайтын көліктеріміз сол жанармайға ауысты. Және де біздің бағана атап айтқандай бекітілген күштер мен құралдар қазіргі таңда осы төтенше жағдайлар туындау қаупі бар елді мекендерге дер кезінде шоғырланып, сол жаққа бекітілді. Және де осы біздің жол жабылу кезіндегі төтенше жағдайларға қызметкерлердің, полиция қызметкерінің бірлесіп атқаратын іс-қимылдарымыз ол дереу кезінде жол жабылған учаскесінде осы Семей қалатын мысалға алатын болсақ, Павлодар жаққа шығатын жол жабылатын болса, сол жаққа уақытылы пост қойылады. Сол постқа келген кезде полиция қызметкерлері біздің қызметкерлердің айтатын ережелерін, жолға шықпауды өтінгендерін соларды елеп ескеріп жолға шықпаңыздар. Және де сол хабарларды алған кезде сұрақтарыңыз болса 102 немесе 101-112 нөмірлеріне қоңырау шалуға болады. Сұрақ болса сол сұрақтарыңызға жауапты сол нөмірлерден аласыздар. Қазіргі таңда енді сізге 100% осы Абай облысында қысқы кезеңнің өтуімен байланысты төтенше жағдайларға төтеп беруге дайынбыз. Ал осы жеке қорғаныс құралдары жаңағы қанын жинауы, құтқару кеудешелері өзіңіз айтып өттіңіз. Мұз астына түскенде олар қалай көмектеседі және де қандай жағдайларда бұл құралдар ең тиімді? Сіз айтып отырған нәрселер ол негізі бағанағы мен айтып өткендей бізде бұйрықпен бекітілген ереженің ішінде бар. Ол мысалы көбінесе мұзға жиі шығатын ол балықшылар егер мысалы мұздың қалыңдығы 25 сантиметрден кем болса, оларда әр балықшыда, әр азаматта сықырғыш болу керек. Орысша айтқанда свисток дейміз, потом жіп бар, ол арқан. Негізі оның атауы Канес Александрова деп аталады. Сол болу керек. Және де жеке күртешік, спасательный жилет, құтқару жилеті болу керек. Сондай ережемізде бекітілген. Ол егер мұздың қалыңдығы 25 сантиметрден кем болған жағдайда. Ол адамдарды қалай құтқарады деген, мысалы ертең құтқару жилетін киіп алған адам немесе оның жанында құтқару жилетін киемеген адамның жағдайын алатын болсақ, жағдайын қарастырсақ, ол мысалы мұз опырылып суға кеткен жағдайда құтқару жилеті адамды судың бетінде қалқып жүруіне себепші болады. Ол судың астына кетпейді. Ол ауыр киім болсын, мысалы қазір қыста жүретін ол балықшылардың аяқ киімі, жылы аяқ киімдер ол көбінесе тізеге дейін келеді. Оның ішінде су тез толып кетеді. Су толған кезде ол міндетті түрде адамды су астына итермелейтін болады. Суға кету қаупін туғызады. Сол себепті адам мысалы суға барған кезде, мұздың үстінде барған кезде құтқару жилетін киіп алса, ондай өзін өзі сақтайды. И мысалы ұялы телефондарын айта кететін, ұялы телефондар болған кезде оларды арнайы салафандар ішіне салып қойса, суға батқан кезде қалтадан шығарып, мысалы дер кезінде жандағы адамдар болсын, өзі болсын, 101-112 біздің құтқарушыларға хабарласқан кезде біз келген кездегі судың бетіне қалқып тұруға сондай мүмкіншілік береді. Адам өмірін құтқарып қалатын ең бір жақсы құрал деп айтамыз. Оны біз өзіміз де қолданамыз. Өзіміз рейдтік жұмыстар жасаған кезде құтқару жилеттерін киіп, рейдтік жұмыстар жасаймыз. Ал осы эфир соңында өзіңіздің Енді біздің айта кеткеніміз
қыс мезгілі бәрімізден үлкен жауапкершілік талап етеді. Төтенше жағдайлар департаменті қызметкері ретінде халықты қауіпсіздік ережелерін сақтауға, өзіне және айналасындағыларға мұқият болуға шақырамыз. Жолдардағы жағдай, ауа райының өзгеруі туралы СМС хабарламаларды мұқият қадағалап, сондай-ақ жолдың жабылулары туралы ақпаратты Дармен қосымшасы жүктеу арқылы білуге болады. Және сұхбаттың басында айтып өткендей, Дармен қосымшасын App Store немесе Play Market сілтемелері арқылы жүктеп алуға болады. Ол сіздің дер кезінде, уақытылы кезінде жол жабылу немесе төтенше жағдай туындауы, дауылды ескерту туралы ақпаратты дер кезінде алып отырасыз. Және де осы Абай облысы төтенше жағдайлар департаменті әрқашан көмекке келуге дайын. Егер сіздер төтенше жағдайларға тап болсаңыз, дереу құтқару қызметінің 112 және 101 арнайы желілеріне қоңырау соғуларыңызды сұраймыз. Мен қоса кететін енді қауіпсіздік енді әр адамның өз қолында деп ойлаймын. Егер де әрқайсымыз сақ болсақ, жаңатайым жағдайлардың алдын аламыз деп сенемін. Қысқы кезеңде қауіпсіздік шаралары мен азаматтарға арналған нақты ақпаратпен бөліскендеріңізге көп рахмет. Құрметті көрермен, ауа райы мен жол жағдайына назар аударып, қыс мезгіліне абай болғайсыздар. Егер төтенше жағдайға тап болсаңыз, 112 немесе 101 нөміріне хабарласыңыз. Абай облысы төтенше жағдай департаменті әрқашан көмекке дайын. Қысқы кезеңде қауіпсіздік әрқайсымыздың жауапкершілігіміз. Бізбен бірге болғандарыңызға көп рахмет. Келесі подкастта кездескенше аман сау болыңыздар.